Бұл жылы сен өзіңнің қолыңнан келгеннің бәрін жасадың және сен өзіңді мақтауға лайықтысың. Мүмкін, кейбір мақсаттарың мен армандарың орындалмаған шығар, бірақ сен тырыстың. Әрқашан ізденіс үстінде болдың. 2023 жылы жасай алмаған жоспарларыңды 2024 жылы жүзеге асырып, өз қалаған мақсатыңа жете алатыныңа мен сенемін. Еш нәрсеге өкінбе. Болу керек болған нәрселердің барлығы болды. Жасаған қателіктеріңді көрдің және барлық болған оқиғалардан сабақ ала білдің. Өмірде бәрі жайдан жай болмайды. Бірі саған сынақ болса, екіншісі сабақ алу үшін. Жаңа жылда жаңа табысқа жетуіңе, армандарың мен мақсаттарыңның орындалуына тілектеспін. Саған тек бар жақсылықты тілеймін.